Американың аты аңызға айналған боксшысы, екі бірдей салмақта әлем чемпионы Бернард Хопкинс Головкин мен Лемьенің кездесуіне қатысты болжамын айттым. Оның ойынша Лемье аты шулы Трипл Джиді жеңіп, жерлесімізді тізе бүктіреді. Бернард Хопкинстің өзі былтыр қазақстандық Бейбіт Шүменовтен басым түсіп, бокс тарихындағы рекордты жаңартып еді. Енді ол Геннадий Головкин фанаттарының қаһарына іліккен сыңайлы. Қанішер және жат деген лақап аттарға ие аты шулы былғары қолғап шебері біздің арнаға берген эксклюзивті сұхбатында өзі Геннадий Головкиннің салмағында 12 жыл жұдырықты үйістіріп, 20 мәрте титулын қорғап қалғанын айттым. Мен осы кездесуді таныстыратынның компанияның мүшесі болғаным үшін қуаныштымын. Сондықтан Лемье мен Головкиннің осы жекпе-жекке қаншалықты дайын екендіктерін көру мен үшін маңызды. Ол бокс әлеміндегі тарихи сәттің бірі болады, деді Хопкинс. Мұндай кездесулер жиі бола бермейді, ал егер осы кездесудің жеңімпазы алда Котты мен Альварес жекпе-жегінің фаворитімен шаршы алаңға шығатын болса, онда ол 10-20 жылда бір-ақ рет қайталанатын тартыс болар еді, дейді америкалық боксшы.